Сенбек ауданында шаруалар асыл тұқымды мал шаруашылығын дамытуда. Қожалық елері бүгінде мемлекеттік қолдау арқылы ірі қара санын көбейткен. Айталық Крес Агро шаруа қожалығы өткен жылы мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алып 300 бас жылқалған. Қысқы мал азығы да жеткілікті. Бұл Жәнібек ауданындағы шаруасы шалқыған қожалықтардың бірі. Күйгенкөл селолық округінде орналасқан қожалық осыдан 2 жыл бұрын құрылған. Қазір қорасында 270 бас ірі қара, 330 бас жылқы мен 30 ұсақ мал бар. Қожалық иесі сыбаға бағдарламасы бойынша 15 миллион теңге несиеге 80 бас ірі қара мен 4 қазақтың ақбас сиырын алған. Кейін құлан бағдарламасы аясындағы демеу қаржыға жылқы басын көбейткен. Жаз айларында ат саймандарды жаңарттық. Бағымындағы малдың жем шөбі жеткілікті, дейді қожалық жетекшісі. Бастаған уақытта кішкене қиындау, қазір енді ауа райының жақсылығына байланысты бір мезгіл шөп салсақ, бір мезгіл далада жүрміз. Қазір жағдай жаман емес, осы мемлекеттік қолдаудың арқасында еңбек етсін ерінің еті ет деген, енді бұйырған алып, бұйырған істеп жатырмыз, малымызды түлдетіп жатырмыз, қысқыға дайындығымыз жаман емес. Ата кәсіпті қолға алған шаруа 6 адамды жұмыспен қамтып отыр. Оның төртеуі мал бордақылау алаңында еңбек етеді. Сала мамандары аудан бойынша төрттіліктің жем шөптің тарықпауына барлық жағдай жасалғанын айтады. Мал қыстағана аудан бойынша 38 мың қарақара, 70 мыңға жоқ қой мен ешкі, 12 мың жарым жылқы малы мал қыстағана кірді. Соған қажетті жаз мезгілінде 105 мың тонны мал азығы дайындалды. Табанды еңбекпен мемлекеттік қолдаудың арқасында кәсібін кеңейткен Жәнбектік шаруалар асыл тұқымды мал басын көбейтуге үлес қосуда. Гүлден Аюпова, Ұшқын Ғазиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.